Алматы орталық мешітінің Азан KZ сайты ұсынады. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммади ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Субханака ла илма лана илля ма 'алламтана иннака антал алимул хаким. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті мұсылман жұртшылық, біз бүгін Имам Абу Ханифаның хадистегі деңгейі атты кітаптан үшінші сабақты бастаймыз. Үшінші сабағымызда ғалымдардың сөзін ары қарай жалғастырамыз. Өткен сабақта айттық, Имам Абу Дауд, ол кісі Сунан кітабы бар, танықты белгілі Сахих Ситта деп аталынатын кітап бар. Сахих Ситта дегені ислам әлеміндегі хадис жинағының ең сенімдісі деген, ең сенімді алты кітап деген сөз. Сол Сахих Ситтаның бірі Имам Абу Дауд-тың кітабы. Айттық, Имам Абу Дауд, ол кісі Имам Насаи, Имам Термизидің ұстаздары болып келеді екен. Үлкен ғалымдардың бірі. Имам Ахмад бин Хамбалдың шәкірті. Сол кісі не деді? Алла Тағала Имам Мәлікті рахметін алсын, ол үлкен имам етті. Имам ет деген білесіздер, бұл сабақта, өткен сабақта да айтып кеттік, имам деген сол өзінің бағытында өзіне адам алдына алдам салмайды деген сөз. Мысалы, Имам Мәлік имам ет десе, фиқ мазхабында үлкен мұхаддис болған, және фиқта да ең үлкен дәрежеде деген сөз. Сосын Имам Шафии имам етті. О кісіні Алла рахметін алсын деді. Сосын не дейді? Имам Абу Ханифа имам етті. Бұл деген сөз ең үлкен дәреже беріп тұр. Бұрынғы салаф салихындар кезінде имам деп аталу ең үлкен дәреже болған. Қазір де сол. Ғылыми жағынан имам десе ең үлкен дәреже. Өзінің бағытында оған алдына түсетін адам болмайды. Яғни біреулермен теңдес болуы мүмкін, мысалы мазхаб имамдар, ғылыми деңгейде олар мұтлақ мүжтәһид, бәрі тең дәрежеде. Бірақ ол кісінен асып түсетін адамдар болмайды. Сондай үлкен баға берген еді. Сол кезде Имам Нуамани айтады, осы кітаптың, жинақтың авторы, бұл сондай хафиз болған Имам Абу Дауд-тың міне жаңағы имамдарға берген бағасы деді. Өткенде айттық, хафиз деген кім дедік? Хафиз деген бір көз қараста 300 мың хадисті тізбегімен қоса жаттаған адам. Тізбегінде ғалымдармен қоса жаттаған адам. Екінші бір көз қараста 700 мың хадисті тізбегімен қоса жаттаған, ғалымдармен қоса жаттаған адам не болады дедік? Хафиз болады дедік. Сондай алдына хадисте адам салмайтын имам осы Абу Дауд не істеп жүр? Имам Абу Ханифаға өте жоғары баға беріп отыр. Сондай үш имамға үлкен баға берді дейді. Мысалы, Имам Байхақи деген ғалым бар. Ол кісіде өзінің сахих кітабы бар. Имам Байхақи 384 жыл туылып, 458 жыл қайтыс болған. Хижри. Атағы белгілі. Имам Байхақи десе, мына ілімде жүрген адамның бәрі таниды. Ол кісіде хадис кітабын жазған. Яғни хадис жинағы бар. Ғалымдарымыз айтады, негізі әлемде қанша хадис жинағы кітабы бар дейді. Мына Бұхари, Муслим сияқты. Біз көбінесе Сахих Ситтаны білеміз. Көп естігенбіз. Одан бөлек қанша сахих осы немесе қанша хадис жинағы бар десе, 170-тен астам хадис жинақтары бар екен. Қараңыздар, 170-тен астам. Соның ең басында тұратын осы Сахих Ситта дейді. Кейде Сахих Тиса дейді, Сахих Ашара деп те айтылады. Яғни алты кітап дейді, немесе тоғыз кітап, немесе он кітап дейді. Сол кітаптардың ішіндегі жинақтардың, атақты жинақтардың бірі осы Имам Байхақидың жинағы. Ол кісі Дәләйл Нубува деген кітабында мынандай жәндегі мағлұмат айтады бізге. Ва мимма яхаққу мағрифатуху фил бәб ән тәлемі әнна Аллаха тәлі бағаса Расулаху салаллаху алейху ассалам біл хақты. Бұл бабымызды айтамыз дейді. Біл дейді. Расында Алла Тағала пайғамбарымызды хақпен жіберді. Яғни хақпен жіберді дегені
Kur'an da hak, Peygamberimizin sözü de hak, alıp gelen dini de hak. Doğrus, hakikat degen söz. Ve enzel aleyhi kitabahul karim. Yani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizga düşürdü dey. Yani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de özü saqtauğa ant berdi. Vade berdi. Kur'an-ı Kerim demek köterilgenge deyin burmalanbaydı eken. Bir әрбі де төшкасы да өтірде бұрмаланбайды. Неге десе, өткені мына Хижр сүресінің 9-шы аятында Алла Тала айтады: "Эстаузу биллах, инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун". Расында біз бұл зікірді түсірдік Құранда. Және біз оны сақтаушымыз. Демек, Құран Алланың қорғауында. Қазір күнге дейін, мысалы білесіздер, Осман радиаллаһу анху жазғызған Kur'an nuskaları, alt nuskaları sol tur. Bir nuskası Egipte tur, başka yerde tur. Sol men kazirgi Kur'an'ı salıştırıp koysan hiç kanday aymaşıldı. Oğan kümen de keltirmeyimiz. Asıl nuska tur. Sodan aytat. Ve vada rasulahu sallallahu aleyhi ve sellem min dinihi ve kitabihi mevdi'al ibane anhu di. Al endi peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem osı dinde tüsündürüşü adam eken. Dinde toluktastırışı, yetkizüşü adam. Üytkeni Allah Teala Nahl suresinde ne dedi? Ve enzelna ileyke zikra li tubayyana lin-nasi ma nuzzila ileyhim ve la'allahum yetefekkerun. Sağan dedi peygamberimizga zikir tüsürdük dedi. Adamlarga özlerine tüsürilgen narseni tüsündürü üçin ya zikir tüsürdük dedi. Yani sağan biz hadis berdik degen söz. Qalımlarımızın anıqtamasında sağan hikmet danalıq berdik, hadis berdik. O hadis berdik ne istesin deyse, adamlarga tüsürülgen Kur'an'da tüsüründiresin deydi. Ve la'allahum yetefekkarun. Mümkün onlar ne istedi? Oy jügürtler deydi. Ve taraka nabiyyahu fi ummatihi hatta yubayyana li ummatihi ma bu'itha bihi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek ümmetine niye üçün jiberilgen bolsa son mindetin atkardı. Halkka dinni tüsündürdi. Sosun Allah Taala paygambarımızın janını aldı deydi. Olardı aşık maydanga tüsürüp ketti deydi. Yani dinimizde bärin aşıkta tüsündürüp ketti paygambarımız salsan. Qanday bir jağday bolmasın jaŋa mäsele çıksa musulmandar onu kitaptan izdeydi. Qalımlar paygambarımız sünnetinden izdeydi. Solay ne istedi? Kur'an sünnetten jaŋa mäselenin hükümünü alatın boldı. Mine sonumen deydi. İmam Bayhaqi aytıp jatır. Allah Taala her gasırda İslam dinin tüsündüretin, halkka tüsündüretin imamdarda çıkardı. Her gasırda özünün sonday qalımdarını çıkardı. Olar ne istedi? Sol paygambarımız tüsündürgendey, sahabalar tüsündürgendey dinde tüsündürüde jalgastıradı. Ya, burunğu qalımdar, yani sahabalar, paygambarımız, sahabalar, tabiğiler, tabiğı tabiğiler, odan keyingi kes kelgen ғасырда sol qalımdar burunğular tüsündürgendey ne istedi? Dinde tüsündürüp jalgastıradı deydi. Және дінді, бұрмалаушылардан сақтайды дейді. Өйткені оймен айтып, жаңында адасып кететіндер ғасыр бойы шығып отырады, Құдай сақтасын. Мен пайғамбармын деп шығады біреу, мен мақтимін деп шығады, басқа-басқа жаңындағы бұрмалаушылардың бұрмалауын не істеп отырады, қайтарып отырады дейді. Содан бір риуаятта пайғамбарымыздың хадисін келтіреді имам Байхақи: "Ярису хазал илм мин кулли халаф удулу". Мына дин илимин, дин илимин. Сол алдыңғылардан алатын адамдардың сенімділері алады дейді. Қараңыздар, осы дин илимин дейді. Кейінгілерден алатыны сенімді болады дейді. Яғни, әрбір ғасырдағы дин ғалымдары, бүкіл әлем мойындаған дин ғалымдары, олар сенімді болады дейді. Удул деген сенімді болады. Пайғамбарымыз хадисінде. Yanfuna anhu tahrif al-ghalin di. Dinnin jaŋdagi dinge burmalaushilig alıp kelgende adamlardin burmalaushiligin qaytarat di. Özlerini betlerine urat. Mina jaŋda ghalin degen şekten şıguşlar. Misal bilesizler şiğalarda özini uratın närse bar. Pışaqpen urat özlerini. Osını dinnin dep esepteydi. Mine osınday qadelesken närselerdi ne istedi?
кетирип отурат. Динде жайындагы бурмалаучулардын бурмалоонан сактап отурат дейт. Жокка чыгаруучулардын бурмалоонан да сактап отурат дейт. Я? Надандардын бурмалоонан да сактап отурат дейт. Мисалы, надандардын бурмалоо демекши, мына толкование деген нерсе бар. Куран сүннөттө не істейді? Өздерінше ақылдарына салып нелер, былайша айтқанда анықтама беретіндер болады. Мысалы, Мутазила деген топ бар, білесіздер. Олар не істеген? Біз жәннатта Алла Тағаланы көрмейміз деген ғой. А Құран-Кәрімде "Уджуху яумайзин назира иля раббиха назира" деген аят бар ғой дейді. Аятта не? Раббыларына қарап жүздері нұрланады сол күн дейді. Жәннатта. Сол кезде олар не дейді? Қарауды күтуші деп аударып жіберген ғой. Көрдіңіздер ме? Талқабаны беріп жіберген. Сондықтан мәселе Құран аяттың, сүннеттің барлығында емес. Мәселе оны қалай түсінуде. Сондықтан ғалым емес адам болса, немесе жатағымның өкілі болса, өзінің несіне, жүрегіне сай, ұнатқанына сай, немесе өзінің ақылына сай бұрмалап түсіндіріп береді екен да. Сондықтан бірақ жатағымның өкілі сіздерге бір хадис, бір аят алып келсе, оған таң қалмаңыздар. Ол жерде проблема аят хадис емес, проблема оның түсінігі жолында. Сондан имам жайындағы не деп тұр? Пайғамбарымыз хадисін келіп тұр. Әр ғасырда Алла Тағала осы ілімді алатын, мұра қылып алатын сенімді адамдар шығарады деп. Олар бұрмалаушылардың бұрмалауын діннен қайтарып отырады деп. Уақат вуджуда тасдиқ хадал хабар фи заман сахаба. Мына осы хабардың, яғни осы хадистің сахабалар кезінде ақиқат екеніне көзіміз жетті дейді. Пайғамбарымыздан сахабалар дінді қабылдап алды. Әрбір дінді қабылдап алған сахаба сенімді болды дінінде. Алла Тағала сенімді деп айтты сахабалар. Сондықтан ешбір сахабаға тіл тигізуге біздің ақымыз жоқ. Күнәһар болды, немесе жаңағыдай күнә істеуі мүмкін, бірақ пасық болды деп ешкімнің несі айтуға ақысы жоқ. Түсіндіңдер ме? Ешбір сахаба пасық болған жоқ. Әрбір сахаба сенімді болды. Сосын одан кейін біздің ғасырымызға дейін дейді имам Байхақи айтып жатыр. Бұл осы ілімді, дін ілімін, хадис болсын, ақида болсын, фиқ болсын, сенімді ғалымдар алып отырды да халыққа жеткізді дейді. Соның ішінде кім бар еді? Әлбетте имам Абу Ханифа бар. Түсіндіңіздер ме? Пайғамбарымыздың хадисі бар. Ілім егер неде болса дейді, сұрая дейді да, шолпан жұлдызында болса еді, ол ілімге кім жетеді деген? Осы парсының балалары жетеді дейді. Түсіндіңіздер ме? Ілім шолпанда болса, сол шолпанға барып жаңында ілімді алатын сол парсының балалары болады. Парсының балалары кім? Ислам тарихында танымал болған. Ең бірінші сахаба кім еді? Салман фариси ба. Парсылық, иә, Салман деген атпен танылған сахаба бар. Одан кейін кім ауызымызға түседі? Міне имам Абу Ханифа. Сондықтан пайғамбарымыздың хадисінде де, пайғамбарымыздың несінде де, сөзінде де имам Абу Ханифаға меңзеліп кеткен. Үлкен ғалым екендігі, сол ілімге, шолпандағы ілімге жеткен адамдардың ғалымдарының қатарында. Сөзбе сөз, яғни аты аталынбаса да, сипаты айтылып кеткен. Осылай ғалымдарымызды түсіндіреді. Содан әр ғасырда ғалымдар шықты дейді. Олар не істеді? Мына хадисті дінді жеткізген адамдарды тексерді дейді. Қараңыздар, біреу дін деп хадисті бір нәрсе айта салуы мүмкін. Мына соңғы кезде де мына жаңағы осы бүгін кеше мынандай хадис тарап жүр. Суретімен қарызы бар адамның берген садақасы қабыл емес деген суретке хадис деп жазып қойыпты астына. Енді оны қарасақ, ол хадис емес, имам Бухаридің өзінің сөзі екен. Хадиске сүйенген қағидасы екен. Түсіндіңіздер ме? Білместікпен біреу не істеп жүр, соны хадис деп жазып жүр. Немесе ондай хадис жоқ екен. Түсіндіңіздер ме? Ондай сөзбе сөз хадис жоқ. Бәлкім ол имам Бухаридің өзінің сөзі. Хадистен шығарып алған қағидасы. Ол дұрыс қағида. Яғни сен қарызың бола тұра неге садақа бересің? Егер сол садақаң қарызды өтеуге жететін болса. Түсіндіңдер ме? Егер жарайды, үлкен ғалымдарымыз айтады, үлкен қарызың болса, және ол әлі уақыт келмеген болса, немесе сен бөліп-бөліп төлеп жатқан болсаң,
100 теңге, 200 теңге, тіпті 1000 теңге берген садақаң қабыл дейді ол. Яғни қарызыңды кештіруге себепкер болмайтын, қарызды төлеуге немесе төлеуді кештіруге себепкер болмайтын берген садақаң бұл қағидаға жатпайды дейді. Яғни қабыл болмайды деген сөз айтылмайды оған дейді. Ал енді сен беріп жатқан садақаң қарыз төлеуге жетіп жатса, және уақыт келген болса қарыз төлеудің, онда беріп жатқан садақаң қабыл емес дейді. Имам Бұхаридің айтқан. Өйткені пайғамбарымның сөзі бар екен, жаңағы қарыз төлеуге шамасы жетіп тұрып, қарыз төлемеген адамның іс-әрекеті ол зұлымдық дейді. Қарыз төлеуге шамаң жетті ме, уақыт келді ме, бірден төлеп тастауың керек. Сен созып алсаң, қажетсіз. Мүмкіндігің бола тұра, онда зұлымдық ол сенікі. Сондықтан міне осындай мәселелер көп. Көрдіңіздер ме? Хадис емес нәрсені не істеп тұр? Хадис деп жазып тұр. Сол халыққа таралып кетті мысалы. Көп кісілік сұрайды, хадис па, хадис емес па. Сондықтан әр ғасырда хадисті жеткізушілерді тексеретін адамдар, ғалымдар шыққан. Бұны хадисті сол жеткізуші адамдар тексеру ілімі жарх ва тағдил деп аталынады. Жарх деген жарақаттау, сенімсіз болса сенімсіз деп бетін айтады, халыққа да айтады. Тағдил деген сенімді болса сенімді деп айтады. Міне әр ғасырда сол хадис жеткізушілерді осылай неден өткізеді екен? Қазіргі біздің тілден айтқанда мына сканерден өткізеді ғой, немесе рентгеннен өткізеді, ғылыми рентгеннен өткізеді. Түгін қалдырмайды. Үйінде қалай ол? Адамдармен, отбасымен, ұстанымы қалай, ұстазы кім, шәкірті кім, бәрін соны тексеретін ғалымдар бар дейді. Имам Байхақи айтып жатыр. Олар сондай кітаптар жазды дейді. Иә? Сол хадистің сенімділігін солай анықтайды екен. Біреу хадис деп айтып жатыр, өтірік айтқан болуы мүмкін. Оның өтірік болса, мына өтірікші деп жариялады халыққа. Бұл дініміз бойынша рұқсат. Түсіндіңіздер ме? Дінді сақтау үшін бұл жаңағы хадисті жеткізушілердің әлсіз түсін, мықты түсін айту рұқсат. Оны жаңағы не дейді? Жарх тағдил үлімі деп айтады. Осы әлсіз түсін, мықты түсін, мына хадиске сенімді әлсіз деп үкім берушілер қандай болады десе, ғалымдарымыз айтады, ол хадиске үкім берушілер адамдарға мына сенімді әлсіз деп айтатындар хафиздар болады дейді. Яғни хадис ілімінде өте жоғары деңгейге жеткендер. Соның ішінде имам Абу Ханифа да бар екен. Түсіндіңіздер ме? Хадисті тұстайды тізбек жағынан және мағына жағынан тұстайтын адамдар. Қай жері мына жердің қате, қай жері дұрыс айтылмаған, қай жерін қалай түсінуіміз керек? Жеткізушілер сенімді ме? Сол жағын не істейді? Тексеретіндердің ішінде, яғни хадиске баға беретін, хадисті жеткізушілерге баға беретін ішінде имам Абу Ханифа екен. Уақат такаллама аль-фуқаха аль-амсар фи джарх ва тағдил ва ман сиуахум мин уламаа аль-хадис. Демек, хадиске сенімді әлсіз деп үкім беретін хадис ғалымдармен қоса әр жердің фақихтері, мүштахид ғалымдар хадиске үкім береді екен. Түсіндіңіздер ме? Демек, хадиске үкім беруші мухаддистер болады, хадис мамандары. Сонымен хадиске үкім беруші кім болады екіншісі? Фақихтер болады, мүштахид ғалымдар. Сондықтан мынандай мәселе шығады. Бізге айтады ғой, имам Бұхарида келген хадисті неге амал істемейсіңдер? Түсіндіңіздер ме? Сондай мәселе естіген болуларыңыз мүмкін. Имам Бұхарида келген мәселені неге алмайсыңдар дейді. Имам Бұхари сахих деп тұр ғой дейді да. Оны қысқадай түсіндірейік. Имам Бұхари бір хадисті сахих деді ме, өзінің қойған шарттары бар. Немесе мухаддистердің қойған хадиске несі бар? Шарттары бар сахих болу үшін. Мысалы, мухаддистерде хадистің сахих болу үшін қанша шарты бар? Негізгі жалпы шарты 5 шарты бар екен. Қараңыздар, біріншісі иттисалы санат, тізбектің жалғасында болуы. Сахих болудың бірінші шарты. Екіншісі адала дейді. Сол тізбектегі хадис жеткізушілердің сенімді болуы, діндар болуы. Үшіншісі доп дейді. Хадис жеткізушілердің несі? Жаттау қабілеті мықты болуы. Айттық қой өткенде, сенімді деген, мықты деген үкім алу үшін 100 мың хадисті 100 мыңды дәл айтып беруің керек. Түсіндіңіздер ме?
Бурунгу ғалымдар хадисти жеткизгенде жаттау қабілети жоғары болу үшін, сенімділік деңгейі жету үшін, сахих деуілу үшін. 100 мың хадисті 100 мыңды дәл айтып беру керек қой. Сол кезде сахих болады. Одан кейін адмы шаз дейді. Шаз хадис болмау керек. Басқа танымал хадистерге қайшы келмеу керек. Сосын адмул илля дейді. Сол хадисте жасырын не болмау керек? Жасырын бір әлсізге шығаратын себеп болмау керек. Бұл мухаддистердің хадис сахих болу үшін қойған 5 шарты. Қараңыздар, бұл 5 шарттың бәрі сол хадисті жеткізушілерге қойылған шарт екен. Түсіндіңіздер ма? Хадиске не? Жеткізушілерге қойылған шарт. Ал имам Абу Ханифаның сахих хадиске қойған шарты бөлек екен. Сондықтан имам Абу Ханифада сахих болған нәрсе мухаддистерде сахих болмауы мүмкін. Түсіндіңіздер ма? Әлсіз болу мүмкін. Ал енді мухаддистерде сахих болған хадис имам Абу Ханифада әлсіз болу мүмкін. Сондай мәселе бар екен. Өйткені имам Абу Ханифа хадистің сахих болуы үшін 8 шарт қойған. Мухаддистер жалпы 5 шарт қойған болса, имам Абу Ханифа несі шарт қойған? 8 шарт қойған. Сол 8 шарттың 4-теуі хадисті жеткізушілерге байланысты, тізбекке. Айттық қой, мына мухаддистердің 5 шарты тізбекке ғана қойылған. Ал имам Абу Ханифаның қойған шартының 4-теуі тізбекке қойылған. Айырмашылық бар, біреуінде 5-теу, біреуінде 4-теу. Ал енді мухаддистер хадистің мәтініне шарт қоймаған екен. Қайсы қашан сахих болады, қашан дұрыс болады, дұрыс емес. Ал имам Абу Ханифа хадистің мәтінінің өзіне де 4 шарт қойған екен. Тізбекке 4 шарт қойған, мәтінге 4 шарт қойған. Сол кезде 8 шарт болады. Тізбекке қойылған 4 шарт. Бірінші мұсылман болуы, жеткізуші адамның. Ақыл есі болуы. Иә? Өзін танитын адам уже былайша айтқан оңын соңын танитын бала болуы жоқ дегенде. Содан кейін добт, және жаттау қабілеті мықты болуы. Сосын әдәлі, тақуалығы мықты болуы. Әдәлі деген тақуалығы мықты болуы. Бұл міне тізбекке қойған имам Абу Ханифаның неше? 4 шарты бар. Ал енді мухаддистер қоймаған 4 шарты бар екен. Мухаддистер қоймаған, хадиске қойған шарты біріншісі Құранның аятына қайшы келмеу дейді. Түсіндіңіздер ма? Бір хадис келеді, бірақ не істейді? Құранның мағынасына қайшы келіп тұр. Онда оны тікелей түсінбейміз, басқалай түсінеміз. Мысалы қандай? Мысалы инна салата я қандай аят еді? Астағфиру билла. Инна салата канат алал муъминина китабан мавқута деген аят бар. Расында намаз мұсылмандарға уақытылы парыз болды деді. Әр намаздың несі бар? Өзінің уақыты бар екен. Ал енді екінші хадисте осы аятқа байланысты хадисте айтады, пайғамбарымыз сапарда екі намазды не істеді? Жинап оқыды деген аят, хадис бар. Иә? Есігесіздер. Қараңыздар. Аятта не деп тұр? Уақытылы деп тұр. Хадисте не деп тұр? Сапарда жинауға болады. Яғни уақытынан кешіктіруге, немесе уақытынан ерте оқуға болады деген сөз шығады. Қарама қайшы ма? Қарама қайшы. Енді айтады. Мынау Құран мутаватир дейді. Пайғамбар имам Абу Ханифа мутаватир. Сенімділігі 100%. Ал мынау келген хадис хабар ахат мутаватир емес, деңгейі төменірек дейді. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан мына аятқа сай түсінеміз дейді. Аятқа қалай сай түсінеміз? Бұл жерде екі намазды жинады деген сөз суретінде жинады деген сөз дейді. Уақытынан шығарды деген сөз емес. Суретінде жинау қалай? Асығыс болып тұрсаң, бесінді соңғы уақытында оқисың. Асырды алғашқы уақытында оқисың. Сыртқы көріністе қарап тұрсаң, екеуі бір уақытта оқылды. Бірақ біріншісі соңғы уақытында оқылды, екіншісі басында оқылды. Сонымен суреттегі жинау болады бұл дейді. Мұны осылай не істеді? Хадисті аятта осылай ұштастырды имам Абу Ханифа. Сондықтан бізде сапарда не істеуге болмайды? Екі намазды жинауға болмайды. Қажылықта жинаймыз ғой дейді. Дұрыс қой, қажылықта имам Абу Ханифа мазхабында жинайды. Неде? Музалифа мен Арафатта. Иә? Неге оны жинаймыз? Өйткені қараңыздар, қажылықта келген
hadisler mütevatir eken. Yani Kur'an'ın nesinde? Kur'an'ın dengeyinde eken. Sondan biz kajılıkka gana ruhsat berdik. Sizler al mütevatir ne eken bilmeleriniz mümkün, sondan jalpı aytıp öp jatır. Demek İmam Abu Hanifa'nın hadiste kabuldağı sahih bolu üçün koygan şartı, ya mätinge koygan şartının birincisi Kur'an'a kayşı kelmeu. Söndür mü? Екіншісі не? Атақты хадиске қайшы келмеуі. Бүкіл ғалымдар амал еткен бір атақты хадис бар. Түсіндіңдер ма? Содан не істейді? Екінші бір хадисте оған бір қайшылық бар. Ондай кезде не істейді? Атақты хадиске қайшы келген хадисті алмаймыз дейді. Неге? Үйі мынау бүкіл әлемде ғалымдарда атақты болып кетті. Оған қайшы келсе, демек оның бір несі бар деген сөз. Түсініп, яғни бір жасырын қалған жері бар деген сөз. Үшінші шарты Имам Абу Ханифаның хадиске қойған шарты. Алғашқы бірінші ғасырда сахабалардың ғасырында сол хадистен амал етуден бас тартпаған болу керек. Өйткені сонда бір хадистер бар екен, ол хадистен сахабалар амал етуден бас тартқан. Түсіндіңдер ме? Мысалы İt çalap ketse adısta. Buhari'de gelgen hadiste ne deydi? 7 ret juwasın 8'isini toprakpen deydi. Nemese jayındagı sol toprak aralastırıp juwasın 7 ret deydi. Sonday mağanada ne gelgen? Hadis gelgen. Nege biz it çalap ketse de 3 ret juwamız Hanafi mazhabında? Ütkeni sol hadiste jetkizgen imam ya kim edi? Abu Hurayra radıyallahu anhu'nun özü sol jayındagı başka bir nesinde өзінің іс әрекетінде мына нені 3 рет жуған келтіріледі дейді. Сондар ма? Нәжасты не істейді? 3 рет жуған келтіріледі дейді. Сол мәселеге қатысты. Мына осындай мәселелер бар да. Мысал қол көтеру мәселесін жаңа бір сахаба әр қимылда көтерген деп айтады да, екінші риwayatında бір ақ рет көтереді. Сөндір ма? Осындай мәселелер кездесіп тұрады екен. Демек, сахабалардың ғасырында бір хадистен амал етуден бас тартылды ма, оның тізбегі сахих болуы мүмкін, бірақ оның мағанасы несі де үкімі жойылды деген сөз болады. Сахаба нен амал тоқтатты ол үшін? Сахаба амал тоқтатқаны, демек, ол хадистің несі үкімі жойылды деген сөз. Ал енді төртінші хадис, немесе сахих болу үшін Имам Абу Ханифаның қойған шарты мәтінге. Хадистің мәтініне. Көпшілікке қатысты мәселеде келмеу керек. Яғни мутаватир болу керек болған мәселеде келмеу керек. Мысалы қарайық. Имам Абу Ханифа намазды мысал келтіреді. Намазда әминді дауыстап айту. Иә? Егер шынымен пайғамбарымыз салсам намазды шынымен әминді дауыстап айтқан болса, неге сахабалар екіге бөлінді? Дауыстап айтамыз дейтіндер, айтпайтынымыз дейтіндер шықты. Сөндір ма? Мына намаз мәселесін бүкіл сахабалар қатысу үшін еді. Егер әмин дауыстап айтылатын болса, бүкіл сахабалар бір ауыздан әминді дауыстап айтатын еді деп айту керек еді. Сөндір ма? Көпшілікке қатысты мәселе бұл. Бәрі көріп тұр пайғамбарымыздың намазын. Бірақ арасында не туындады? Талас туындады. Біреу дауыстап айтамыз деді, біреу не? Дауыстап айтпаймыз деді. А егер шынымен пайғамбарымыз әр намазында әминді дауыстап айтқанда еді, онда ешбір сахаба таласпау керек еді. Түсіндіңдер ма? Ешбір сахаба таласпау керек еді. Ал сахаба таласты ма? Жаңағыдай ол хадис әминді дауыстап айтты деген хадис мутаватирге жетпеді ма? Онда ол жерде мәтінде бір мәселе бар. Түсіндіңдер ма? Түсінігінде бір мәселе бар. Үткені шынмен пайғамбарымыз әр намазында әмин дауыстап айтқан болса, ол хадисті барлық сахаба жеткізу керек еді. Түсіндіңдер ма? Егер барлық сахаба жеткізсе, ол хадис неге айналады? Көпшіліктен көпшілікке жеткізілген хадис болады да, ол мутаватир деңгейге шығады. Мутаватир болу керек бола тұра, ол мутаватир емес, ахат деңгейінде қалып қойса, онда ол хадистің несі бар? Жаңағыдай мәселесі бар. Дауыстауда. Сөндір ба?
Мысалы, пайгамбарыбыз қажылығы, я? Мутавәтир деңгейде айтылған. Үткен қажылыққа 100 мыңнан астам сахаба қатысқан. Бәрі бір ауыздан келді. Не істейді? Пайгамбарыбыз осылай істеді деп, қандай хадис болса да, пайгамбарыбыз екі намаз жинады деп қажылықтағын, я? Мутавәтир тізбекпен жеткізген. Көпшіліктен көпшілік жеткізген. Ал енді пайгамбарыбыз әминді дауыстап айтты деген хадис мутавәтир емес екен. Көпшіліктен жетпеген. Түсіндіңдер ме? Мәселе қайда? Сондықтан имам Абу Ханифа хадисін сахих болу үшін неде? Тізбекке 4 шарт қояды, мәтінге 4 шарт қояды. Сондықтан имам Абу Ханифа бір хадисті амал етті ме? Имам Абу Ханифаның есебінде ол сахих хадис. Түсіндіңдер ме? Ол имам Бухаридің есебінде әлсіз болуы мүмкін. İmam Bukhari amal, İmam Abu Hanife amal etken hadis. Düşünüz mü? Al İmam Bukhari'de elsiz bolgan hadis, İmam Abu Hanife'de sahih bolsa, birövdün elsiz degeni, oğlun cahili İmam Abu Hanife, Hanefi mazhabına kelip keter joğu eken. Düşünüz mü? Ütkeni Hanefi'min dedik be, biz hadis alu şartını İmam Abu Hanife'nin şartımen say amal etemiz degen söz boladı. Sonuçtan birövdün, ya, hadisti sahih degeni, Егер имам Абу Ханифа алмаса, демек сахих емес болып қалып тұр имам Абу Ханифада. Сондай мәселелер бар екен де. Оны түсініп алсақ, демек кейбіреулер айтады, біз суннаға сай оқимыз дейді да. Суннаға сай оқимыз деген, яғни имам Бухарида келген және мәселеге сай оқимыз деген сөз. Суннаға сай оқып есептесең жақсы, біз де суннаға сай оқимыз. Әрбір Ханафи мазхабының адамы намаз оқу үлгісінде 100% сену керек. Мен имам пайғамбарымыз сияқты оқыладым. Ешқандай біз пайғамбарымыздан жайында артық кем, яғни өзгертіп оқып отқан жоқпыз. Бәлкім пайғамбарымыздың оқуымен оқыладым. Мысалы, қолды бір-ақ рет көтеруді имам жайындағы сахаба Абдулла ибн Масуд жеткізген бізге. Қолды не істейміз? Бір-ақ рет көтереміз. Сахаба жеткізді. Сахих тізбекпен. Болды. Одан кейін біз сүннетке сай емес деп ешкім айтуға ақысы жоқ негізі. Сондықтан әрбір ханафи мазхабын ұстайтын адам біз мен намазымды 100% сүннетке сай оқып отырмын деп сену керек. Түсіндіңдер ме? Ал басқа хадисте басқалай келіп тұр ғой десе, жаңындағы мәселе. Басқа хадисте ол мухаддистерде сахих болуы мүмкін тізбек жағынан. Бірақ ол мағына жағынан амал ету жағынан басқа-басқа себептерден яғни 8 шартқа байланысты имам Абу Ханифа қойған 8 шартына байланысты имам Абу Ханифада сахих болмай қалады. Сондай мәселе бар. Осын түсіндік пе? Болды, уже біздің көп мәселеміз шешіледі. Оны түсінген адам таласудың да өз жөні қалмай қалады. Сондықтан ғалымдарымыз айтады. Мына 4 мазхаб дейді. 4 мазхаб. Бәрі дұрыс дейді. Алланың құзырында бәрі дұрыс, иншалла. Ал бір-бірімізге келгенде ше. Бір-бірімізге келген кезде не дейді? Менікі дұрыс. Иә, мысалы, Ханафи мазхабы дұрыс, Шафи мазхабы дұрыс емес. Бірақ Шафи мазхабы дұрыс болып қалуы мүмкін деп айтамыз. Неге? Өйткені пайғамбарымыздың соңғы хадисін айтайық, иә? Қандай хадис дедік? Егер бір үкіметуші не істеп, үкім шығарып сол мәселеде дұрыс тапса, екі сауап алады деді. Қате тапса, бір сауап алады деді. Яғни мүштахид, Құран сүннеттен үкім шығаруға шамасы жететін адам, мүштахид. Бір мәселеде дұрыс тапса, екі сауап алады. Қате тапса, бір сауап алады. Ал кімнің екі сауап, кімнің бір сауап алғанын кім біледі? Оны Алла ғана біледі екен. Түсіндіңдер ме? Оны не істейді? Алла ғана біледі екен. Сондықтан біздің мазхаб ұстандық па? Әлхамдулилла, міне пайғамбарымыздың таза сүннетімен жүріп келатырық деген сөз. Оған күмәнданудың да қажеті жоқ. Алла тағала есіген білгендеріміз амалды нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдик, нәшһаду ан ла илаха илля анта, нәстағфирука ва нәтубу илайк. Амин. Аллаһу акбар.